أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hürmetli cemaat, hürmetli Müslüman bavurlar, Yine öyle Allah Ta'ala'a san şükürler olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar olsun. Onun işine, sahabalarına yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in artından ergen, turalıkta ergen barışa Müslümanlarga Allah Ta'ala'nın selamı, bereketi, amandığı olsun. Yani osu juma günün barışamızga Allah Ta'ala kabul kıldısın. Mübarak kılsın inşallah. İstigen dua tileklerimizde, ibadatlarımızda, bergen sadakalarımızda Allah Ta'ala barışasın kabul etsin. Jalpı Müslümanın atkaruğu mindetti olgan 5 türlü mindeti var. Atkaruğa mindetti olgan 5 türlü mindeti varken, birinci ol mindeti Allah'a yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin алдындагы соган катысты болган міндеттер. Яғни Аллаға және пайғамбарға, оның пайғамбарына қатысты болған міндет. Ең бірінші міндет. Және екінші міндет, екінші міндетіміз. Адамның өзінің алдындағы міндеті. Өзінің алдындағы міндеті. Үшіншісі отбасының алдындағы міндеті. Төртіншісі отан алдындағы міндеті. Және бесіншісі адамзаттың алдындағы міндеттері, жалпы адамзаттың алдындағы міндеттері. Осындай 5 міндет бар. Осы 5 міндеттің қазір біздер тоқталайын деп жатқан міндетіміз бұл отан алдындағы міндет. Отанымыздың алдындағы міндет. Осы міндетке иншалла тоқталатын боламыз. Енді жалпы қазақты білесіздер, кіндік қаны тамған жер деп айтады ғой. Кіндік қаны тамған жер дейді. Яғни кіндік қаны тамған жер ол сол кісінің отаны болып есептеледі. Соның отаны болып есептеледі. Ол отанына деген сүйіспеншілік болу керек. Отанына деген сондай бір ыстық ықыласы болу керек. Кезінде дана халқымыз не деп айтқан? Ұлтарақтай болса да ата қонысы жер қымбат деген. Кішкентай болса да, ол жер кішкентай болса да, ата жерім қонысым сол ел қымбат деген. Жер қымбат. Ат төбеліндей болса да туып өскен ел қымбат деп айтып кеткен. Тағыр сөздерінде атауамыздың бақыр қазан қайнаса бәріміздің бағымыз туған жердің әр тасы біздің алтын тағымыз дейді. Аталарымыз осылай кезінде жырлап кеткен ғой. Яғни осы жеріміздің, еліміздің отанға деген сүйіспеншілікті бізге өзінің сөздерінде түсіндіріп кеткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өмірінен де байқаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям білесіздер, мушриктер Меккеде пайғамбарлық пайғамбарымыз саллаллаға пайғамбарлық келгеннен бастап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға күн берген жоқ. Неше түрлі азаптарды берді, неше түрлі қиыншылықтар туғызды. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеден Мадинаға кетіп бара жатқан кезінде не деп айтады? Мекке қаласына былай деп айтады. Сен мен үшін сондай қымбатсың дейді. Мекке қаласына айтып отыр. Сен мен үшін сондай қымбатсың дейді. Енді сол пайғамбар сасам сол Меккеде туды, Меккеде өсті, білесіздер. Отаны сол жер. Сен мен үшін өте қымбатсың, сүйіктісің. Егер де сенің тұрғындарың мені қумағанда, мына жерден мені шығармаған кезде сенен басқа жерге мен ешқаяққа бармайтын едім деп. Пайғамбар сасалам Меккеге деген ыстық ықыласын осылай жеткізіп отыр. Сол үшін де біздер әрдайым өзіміздің туып өскен жерімізді қадір тұтуымыз керек. Туып өскен жерімізге әрдайым өзіміздің борыштар екенімізді естімеу керек, ұмытпау керек. Жалпы мұсылман адамның отанына сүйіспеншілігі осындай бір амалдарда болады. Бірінші қандай амал десек, ол қоғамның ынтымағы мен бірлігін сақтау. Ең бірінші мына жаңағы отанның алдындағы біздің міндетіміз бұл. Міндетіміз
Отанның алдындағы борышымыз не істеу? Ең бірінші бірлікті сақтау. Бірлікті сақтау. Оны білеміз, кезінде кез келген елді қарайтын болсақ, кез келген мұсылман елін қарайтын болсақ, қай кезде бірлік кетеді? Қандай бір елде ішінде бірлік кетеді? Сол ел құрып кетеді. Оны тарихтан да көріп жатырқ, тарихтан да. Қараймыз, ішінде іріткі туады. Іріткі туғаннан кейін бірлік кетеді. Бірлік кеткеннен кейін ол ел түбі құрып кетеді. Сол үшін кез келген ел, кез келген адамдар, адамзат жалпы не істеу керек? Бірлікте болу керек. Бірлікте болған кезде ғана кез келген қиыншылықты не істейді? Кез келген қиыншылықтан өтеді иншалла. Сол үшін қасиетті Құран Кәрімде Алла Тағала айтады: "Уа атасиму бихаблиллахи жамиан ва ла тафарруку." Аят бұл. Сіздер Алланың тура жібіне, тура жолына жақсылап жабысыңдар. Жақсылап жабысып алыңдар. Сосын не істемеңдер дейді? Бөлінбеңдер дейді. Бөлінбеңдер. Бөліну, білесіздер, бөліну бұл деген ең үлкен жаман нәрсе. Бөліну деген нәрсе бұл ең үлкен жаман нәрсе. Егер бірлік болмаса, қазақ атамыз айтады, бірлік болмаған жерде не болмайды дейді? Бірлік болмаған жерде тірлік болмайды дейді. Сосын жалпы мұсылман адам бір-біріне бауырмалдықта, мейірімділікте, қарым-қатынаста бір бүтін дене сияқты болу керек. Бұл хадисте де келеді. Пайғамбар сасын айтқан, сіздер бауырмал болған кезде, мейірімділік, бір-біріңе мейірімді болған кезде, жалпы қарым-қатынаста бір дене сияқты болыңдар деген, бір дене сияқты. Егер бір ағзасы ауырса, адамның бір ағзасы ауырса, бір жері ауырса, бүкіл денесі оны уайымдап ұйқысыз өтеді дейді. Мысалы, бір жеріңіз ауырса, шынымен де дұрыс ұйқыңыз қашады. Сол ауырған жеріңізді уайымдайсыз. Сол сияқты дейді. Мұсылман бауырымызда сондай қиыншылыққа түскен кезде сол үшін солай біздер уайымдауымыз керек. Жалпы мұсылманда әрдайым бірлікте болуға тырысу керек дейді. Жалпы үлкен ұстаз, осы қазақтың ұстазын білесіздер, Ахмет Байтұрсынұлы. Ахмет Байтұрсынұлы өзінің бір сөзінде айтады: "Білімді болуға, білімді болу үшін оқу керек" дейді. "Бай болуға кәсіп керек" дейді. "Күшті болуға, күшті болуға бірлік керек" деп айтқан. Ал енді осы керектердің жолында әр адам жұмыс істеу керек дейді. Көрдіңіздер ғой. Осы білімді болу үшін оқу керек, бай болу үшін кәсіп істеу керек, күшті болу үшін не керек екен? Күшті болу үшін бірлік керек. Міне осы жолда аянбай қызмет қылу керек дейді адамдар. Және екінші мұсылманның отан алдында міндеттерінің бірі елдің мүлкін сақтау. Яғни осы қоғамның, елдің, өзіміздің тұрып жатқан жердің мүлкін сақтау керек. Кез келген қандай бір мүлік болсын, сол мүлкін істеу керек, сақтау керек. Оған зиян тигізбеу керек. Жалпы Құранда айтады: "Инна Аллаха ямурукум ан туаддул аманата иля ахлиха." Алла сендерге аманатты иесіне қайтаруларыңды бұйырды дейді. Жалпы мына жер, мына жердің байлығы, мына жердің ішіндегі мүліктер, мына Қазақстан аумағында қандай бір мүлік бар? Барлығы біз үшін ол аманат. Біз үшін аманат. Бізге кезінде атамыз осының барлығын ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен сақтап, оны бізге тапсырып кетті аманат қылып. Ал енді сол аманат, біз иншалла келесі ұрпаққа біз соны аманат қылып тапсыруымыз керек. Зиян тигізбестен, зиян тигізбестен. Сол үшін оны қазірден бастау керек. Қазірден бастау керек. Обалына не керек? Біздің әкімдік айтуына жақсы-жақсы жерлер жасайды, жақсы-жақсы нәрселерді қояды, бірақ соны қиратып тастайды кейбір адамдар. Сол кезде біз оларға ескерту жасау керек. Мынаны қиратпаңыз, мынаны бұзбаңыз. Бұл елдің мүлкі, жердің мүлкі. Бұны бұзғанмен, бұны қиратқанмен, бұны ұрлап кеткенмен
Елimiz өспейді. Солай бір-бірімізді жамандықтан қайтарып, жақсылыққа бұйырып жүруіміз керек. Қалғанды өзіміздің мүлкімізді көруіміз керек қой. Но акиматтың мүлкі деп ойламау керек. Өзіміздің мүлкіміз қазақ халқымыз ғой. Қазақстан аумағында тұрып атқаннан кейін отанымызды қорғау баршамыздың міндетіміз. Отанымызды қорғау, оның ішінде дүние мүлкін қорғау ол баршамыздың міндетіміз. Кезінде білесіздер, Омар ибн Хаттаб, екінші халифа, радиаллаху анху, Алла Тағала одан разы болсын. Сол кісіге бір кісі келеді. Сонда Омар ибн Хаттаб жаңа кісіден сұрайды. Сіз өзіңіздің шаруаңызбен келдіңіз ба? Немесе мемлекеттік шаруамен келдіңіз ба дейді. Сонда жаңа кісі айтады, мен өзімнің шаруаммен келдім дейді. Сонда Омар ибн Хаттабтың радиаллаху анху алдында екі майшам тұрады. Екі майшам. Сонда бір майшамды сөндіреді, екінші майшамды жағады. Не осы сұрақ білесіздер ғой, что, где, когда деген жаңа не болды? Передачалар. Сол жерде осы сұрақ қойылған. Аняқта не бір мықты кісілер отыр, профессорлар. Сонда аналар кісілер ойланады. Неге мына майшамды сөндірді дейді де, неге мына майшамды жақты дейді. Келесі майшамды. Екеуін қарасаң, бір-бірдей майшам. Ешқандай разница жоқ. Сонда жаңағы кісілер былай ойланады, жауап бере алмайды. Жаңағы сұрақтың жауап бере алмайды. Сонда жаңағы Омар радиаллаху анху неге мына майшамды сөндіріп, неге мына келесі майшамды жақты, дәл сондай майшамды жақты десеңіздер, жаңағы кісі ол мемлекеттің шаруасымен емес, өзінің шаруасымен жеке, Омар радиаллаху анхуға жеке шаруамен келген ғой. Сонда Омар радиаллаху анху жаңағы екі майшамның біреуі мемлекеттің майшамы болса, біреуі Омар радиаллаху анхудың майшамы екен. Сонда Омар радиаллаху анху өзімнің жеке шаруама мына мемлекеттің майшамын құртпайын. Мемлекеттің майшамын сөндіріп, өзімнің жеке майшамына жаңа жеке ісімді өзімнің жеке майшаммен қарайын деп жаңа майшамды не істейді? Жағады екен. Көрдіңіздер ғой. Омар радиаллаху анху сондай жаңағы әр істе мұқияттылық болған ғой, әр істе мемлекеттің мүлкін жемеуде. Бізде қазір жаңа бір нәрсе берілсе болды, ой мемлекеттік қой құртай берейік, мемлекеттік қой жей берейік, жаңағыдай сондай нәрсе болып кеткен да. Ол мемлекеттікі болғанмен де ол біздікі. Барша сол жерде қанша адам өмір сүріп жатыр, сол кісілердің игілігі үшін жатқан нәрсе. Сол үшін де әр нәрсені, берілген нәрсені өзінің орнына, өзінің ақысына пайдалануымыз керек. Және тағы бір міндетіміз, мемлекеттің алдындағы тағы бір міндетіміз, үлкен міндеттердің бірі ол да адал қызмет ету, адал қызмет жасау. Осы біз мемлекетімізде өмір сүріп жатқаннан кейін осы Қазақстан мемлекетіне біздер адал қызмет жасауымыз керек. Адал қызмет жасау керек. Оны Имам Азали рахимахулла мына бір сөзінде айтады. Мұқтаж жандар есігінде тосып тұрушыларға менсінбеушілік қылма дейді. Бұндай қатерлі істен сақтан дейді. Қандай да бір мұсылман сені қажетсінсе, оның қажетін өтемей нәпіл ғибадаттармен айналыспа дейді. Өйткені мұсылмандардың қажетін өтеу, мұқтаждардың қажетін өтеу нәпіл ғибадаттан да артық болады дейді. Көрдіңіздер ғой. Жалпы қызмет деген кезде тек қана ойлап қалмаңыздар. Мына акиматта қызмет ету сол ғана тек елге қызмет деп ойлап қалмаңыздар. Жалпы адал қызмет ету деген акиматта отқан кісілерден бастап жай ғана жұмысшылардың, жай ғана қарапайым адамдардың, осы мемлекетте өмір сүріп жатқан барша адамдардың баршасының міндеті осы елге, осы жерге қызмет ету. Омар ибн Абдул-Азиз білесіздер ғой. Омар ибн Абдул-Азиз халифа, 5-ші халифа. Аллах Тағала оның рахметіне алсын. Бір күні адамдардың қажетін орындайым деп, шешімдерін шешемін деп
таң атқаннан әбетке дейін, түске дейін жұмыс жасап шаршайды, қатты шаршайды. Сөйтіп шаршап үйіне келеді. Шамал демалып алайын деп. Шамал демалып алайын деп үйіне келеді. Сонда үйіне келген кезде үйінде есігінің алдында баласы күтіп алды. Омар ибн Абдулазиздің баласы. Сонда әкесіне айтады: "Я әке" дейді. "Я әке. Сіз қазір үйге келіп демалып жатсаңыз, сіздің жұмысыңыздың алдында мұқтаждар сізді күтіп отса, сол кезде сізге ажал келіп, бұл дүниеден өтіп кетуіңізден қорқпайсыз ба?" дейді. Сондай кезде сізге ажал келіп, бұл дүниеден өтіп кетуге қорқпайсыз ба?" дейді. Сонда қараңыздар, Омар ибн Абдулазиз баласына айтады: "Балам дұрыс айтасың" дейді. "Балам дұрыс айтасың" дейді да, кейін қарай не істейді? Демалмастан кейін қарай жұмысына кетіп қалады ғой. Сол үшін бізді әрдайым қызметте болу керек. Әрдайым отан үшін, ел үшін, жер үшін қызмет қылу керек. Қалай да болса осы еліміз үшін, жеріміз үшін иншалла қызмет қылып кетсек, ертең оның да ақыретте сыйы болады. Оның да ақыретте сыйы болады. Және тағы бір үлкен міндетіміз, отан алдындағы үлкен тағы бір міндеттердің бірі ол отанды қорғау. Отанды қорғау. Жалпы исламда 5 нәрсені білесіздер, 5 нәрсені қорғауға міндет етеді. Исламда 5 нәрсені бізге қорғауға міндет еткен. Біріншісі ол не? Ең біріншісі отаныңды дейді. Отаныңды жаңадан есту керек, қорғау керек. Отанды қорғау керек. Екіншісі дініңді қорғау керек. Дініңді. Үшіншісі ұятыңды қорғау керек. Ұятыңды, ар намысыңды. Және төртіншісі жаныңды қорғау керек. Және бесіншісі дүниеңді қорғау керек. Дүние өзіңнің, дүние мүлкіңді қорғау керек. Міне осы 5 нәрсені исламды қорғауға бізге міндет еткен. Ал енді осыны, осы 5 нәрсені қорғаудың жолында адам дүниеден өтіп кетсе, осы 5 нәрсені қорғап жатып адам дүниеден өтіп кететін болса, оған шәһидтік дәреже беріледі дейді. Шәһидтік дәреже. Шәһид дейміз кім? Алла жолында дүниеден өткен адамды айтады. Осы 5 нәрсені: отаныңды, дініңді, ұятыңды, жаныңды, дүние мүлкіңді қорғап атып дүниеден өтіп кетсең, шәһидтік дәреже беріледі екен. Құранда Аллаһ тағала не деп айтады? Ауду биллахи минашайтанир раджим ва ла тақулу лиман юқталу фи сабилиллахи амват бәл ахьяу ва лакин ла тәшъурун. Сіздер шәһидтерді өліге санамаңдар дейді. Шәһидтерді өліге санамаңыздар. Олар тірі дейді. Олар тірі. Алла біледі, сендер білмейсіңдер дейді. Сосында исламда бүгінгі айтып атқан уағызымыздың тақырыбына сай, исламда біз отанымызды қорғау міндетті екенбіз. Тұрып жатқан отанымызды не істеу керек? Қорғау керек. Сол үшін әрбір азамат отанды қорғауға міндетті. Әсіресе жастарға айтамыз, кейбір жастар әскерден қашып жатады, әскерге барудан. Әскери борыштан қашады. Әскери борыштан қашпаңыздар, барыңыздар сол жерге. Керісінше барыңыздар. Өйткені білесіздер ғой, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келеді: "Екі адамның" дейді, "көзін тозақ оты күйдірмейді" дейді. Екі адамның көзі бар дейді, оны тозақ оты күйдірмейді дейді. Біріншісі ол Алладан қорқып жылаған адамның дейді. Алладан қорқып жылаған адамның. Және екіншісі ол Алла жолында елді күзеткен адамның дейді. Алла жолында елді күзеткен адамның көзін тозақ отын істемейді дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде күйдірмейді дейді. Сол үшін не істеу керек? Әскерден қашпау керек. Керісінше әскерге барып елді, жерді қорғау керек. Елді, жерді қорғап атып сол жерде дүние салып кетсе, онда ол шәһидтік дәреже береді ол кісіге. Ол кісіге шәһидтік дәреже беріледі. Ойлаңыздар. Сол үшін бұл елде тұрып жатқаннан кейін, бұл жерде тұрып жатқаннан кейін, Алла тағала бізді еркек қылып жаратқаннан кейін біз не істеу керек? Әскерден қашпай, керісінше өзіміздің ер екенімізді, жігіт екенімізді, кешегі ата бабаларымыздың батыр екенін дәлелдеп, керісінше әскерге бару керек. Тағы бір міндетіміз
Үлкен бір міндет. Бұл да еліміздің алдындағы міндетіміз. Ұрпақтарымызды, балдарымызды, жастарымызды отан сүйгіштікке тәрбиелеу керек. Мына үлкен кісілер, енді мен отанға қалай қызмет қыламын? Менің әлім бітті. Бір аяғым көрде, бір аяғым жерде дейтін кісілер мен отанға қалай қызмет қыламын десе, ол кісілер не істесін? Әсіресе мына жастарды, өздерінің балдарын, немерелерін осындай отан сүйгіштікке тәрбиелеу керек. Отан сүйгіштікке тәрбиелеу керек. Кезінде ата-бабаларымыз не деп айтқан? Үйді қорғау есіктен дейді. Үйді қорғау есіктен басталады. Ал елді қорғау ол бесіктен басталады деген. Елді қорғау неден басталады? Бесіктен басталады екен. Бесіктен. Кезінде мына аталарымыз, әжелерімізді білесіздер. Аталарымыз, әжелеріміз мына кішкентай жас балдарға немерелеріне неше түрлі ертектер айтқан. Неше түрлі ертек айтып береді. Батырларды айтады. Батырлардың жаңағы қандай батырлық танытқандығын, қалай елді қорғағандығын сондай нәрселерді жыр дастандар оқып береді. Ал енді сон сөйтіп тәрбие алған кісілер, олар міндетті түрде батырлыққа тәрбиеленеді, елді қорғауға дайын болады. Ал енді ондай әжелеріміз қазіргі өкінішке орай азайып баратыр. Ондай әжелеріміз, ондай аталарымыз өкінішке орай азайып баратыр. Қазір әжелер соткіде отырады. Instagram, TikTok кішкентай немересіне сол тәрбие кетіп жатыр. Instagram мен TikTok пен тәрбие кетіп жатыр. Кезіндегі аталарымыздың батырлығы қалып жатыр. Аталарымыздың батырлығын айтып жатқан жоқ. Ертегілер айтылып жатқан жоқ. Батырлыққа тәрбиеленіп отырған жоқ балдар. Отан сүйгіштікке бәріне топырақ шашпаймыз. Бірақ ондай әжелеріміз де бар, Алла разы болсын. Немерелеріне, балдарына отан сүйгіштікке, батырлыққа тәрбиелеп жатқан. Сол үшін кішкентай кезінен бастап жаңа айтып отырғандай, елді қорғау бесіктен басталады дейді. Бесіктен бастап баланы солай тәрбиелеу керек. Бесіктен бастап тәрбиелеу керек. Мына сол кішкентай кезінде білесіздер, мына қазақтың Кенесары хан деген болған ғой, Кенесары хан. Білесіздер ғой Кенесарыны? Сол өзінің баласын тәрбиелейді. Батырлыққа тәрбиелейді. Баласының баласы болған Сыздық деген баласы болған, Сыздық деген. Сол Сыздық деген баласына айтқан, "Сен батыр болғың келе ме?" деген ғой. Сонда баласы айтқан, "Иә, әке, мен батыр болғым келеді. Наурызбай батырдан да мен асқан батыр болғым келеді" деген. Сол жаңа Кенесары хан қылышын алып шыққан, өткір қылыш. Өткір қылышты алғанда бүйтіп жерге қойғанда жан-жағын бүйтіп топырақпен көміп жүзін шығарып қойған. Жүзін шығарып қойып баласына айтқан, "Қазір мен саған айтам, мына кейін қарай кетесің. Тоқта, кейін қарай жүгіріп, мына көкірегіңмен осы қылышқа секіресің" деген ғой. Мына баласы шамалы сескеніп қалды дейді. Әкесіне айтты, "Я, әке, жаңа мына қылыш мен көкірегімді кесіп кетпей ма?" деп сұрақ қойған ғой. Сонда Кенесары хан қалай жауап берген? "Сен батыр болудан қорқып тұрсың ба? Батырлардың көкірегін мына қылыш кесе ма?" деп сұрақ қойған ғой. Сол кезде баласы шамалы жігерленіп, "Я, әке, мен секірем" деген ғой. "Батыр боламын" деп. Сонда баласы 5 жасар болған, 5 жастағы бала. Ойланыңыздар. Сонда жаңағы баласы кейін қарай кетіп баратқан жүгіруге. Сонда Кенесары ханның қасындағы жолдастары тұрып іштерінен ойлаған ғой, мына әке деген қатыгез екен, баласын қылышқа секіртейін деп жатыр, баласына бір жағдай болып қалса не болады деп. Сонда баласы ана біраз жерге барған кезде Кенесары хан жайлап ана қылышты алып тастайды да жаңағы төмпиіп тұрған топырақты бүйтіп үйіп қояды, бар сияқты қылып, қылыш бар сияқты қылып. Осы баласына жүгір дейді. Сонда баласы жүгіріп келіп жаңағы неге секіреді, топыраққа, көкірегімен секіреді. Және ана баланың сондай жігерленгені соншама,
ana toprakka tigen sen kök ökpesin mana nesin kökreğin qayta-qayta urad eken go. Sonda jana Kenesari xan balasına riza bolgan deydi. Biraq süymegen deydi balasını. Tek qana mana qol men sipap janağı jaraysın balam dep apanğa bar dep süyip aytqan. Sonda jana qasında turgan jana dostları mine mına bala, mına bala erten kökjal kökjaldı jeñetin batır bolat degen go. Көрүнүп жаткан жа кичкентай кезинен баштап осылай балдарды кезинде қазақ халқы ата-бабаларымыз осындай отан сүйгіштікке батырлыққа тәрбиелеп отырған. Осындай кичкентай кезінен бастап тәрбиелеген. Сол үшін біз де кичкентай кезінен өзіміздің балдарымызды осылай батырлыққа тәрбиелеу керек. Бірақ сіздер де ондай жасап жүрмеңіздер жаңағы пышаққа секіртіп деген сияқты. Ол жаңағы кезінде соғыс заманында осылай балдар тәрбиелеген ғой. Біз де қазір өзімізге жараса иншалла батырлыққа жалпы отан сүйгіштікке тәрбиелеу керек. Енді жалпы міне осындай міндеттеріміз бар екен. Отан алдындағы өзіміздің елімізді, жеріміздің алдында осындай үлкен міндеттеріміз бар. Әрбір осы отанда өмір сүріп жатқан үлкен адамдан бастап кішкентай жас балаға дейін баршамыздың отанымыздың алдындағы міндеттер бар екен. Аллах Таала осы отанға қызмет қолды нәсіп болсын. Осы отанның қадірін білейік. Мына тәуелсіздіктің қадірін білейік. Мына кейбір әдебиетті оқымаған, кейбір мына тарихты оқымаған бауырларымыз айтады, бізге дін дейді, мына Қазақстанға дін дейді. Тәуелсіздікті алған кезде 91-ші жылы бізге дін сол кезде келді дейді. Субханалла. Ол кісілер деген тарихты қарамаған ғой, қазақтың аталарын қарамаған. Мына білесіздер ғой, біздің аталарымыз қандай үлкен аталарымыз болған, дінді ұстанған. Кешегі Шәкәрім атамыз, Ахмет Байтұрсынұлы, Абай атамыз. Абай атамыздың әкесі кім болды? Құнанбай атамыз болды. Сол Құнанбай атамыздың бір оқиғасынан бір нәрсе айтайық. Жалпы сол кісілерге сабақ болсын. Кезінде қазақ атамыз дінді ұстанғандығына. Құнанбай атамыздың замандасы Жаңғытты деген досы болған, әрі шешен. Сол Құнанбай атамызға хат жібереді. Әй Құнанбай, досым, қажылық мерзімі келді. Бірге қажылыққа барып қайтайық деп. Сол кезде Құнанбай оған кейін қарай жібереді. Қазір елдің ішінде сондай бір дау-дамай көтерілді. Сол даудамайды мен шешпейінше мен қажылыққа бара алмаймын, ренжіме. Бірақ келесі жыл бірге барайық қажылыққа дейді. Сонда Жаңғытты досын істейді. Құнанбай айтады: "Әй Құнанбай, мен күткенмен ажал шіркін күтпейді ғой" дейді. Сөйтіп Жаңғытты досы Меккеге өзі кетеді. Ойланыңдар, жаяу. Бұрынғыдай самолет жоқ. Сөйтіп Меккеге барып, сол жерде қажылығын өтеп Мадина қаласына барып, сол жерде қайтыс болады. Сөйтіп сол жерде қасындағы кісілер оны жерлеп, кейін қарай елге келеді. Сол кезде Құнанбай сол кезден бастап қажылыққа дайындалады. 3 жыл дайындалған, қажылыққа баруға 3 жыл дайындалған. Ойланыңдар. Енді бұрынғыдай ол кезде самолет жоқ қой. 3 жыл дайындалған, бүкіл тума-туысқа соғады. Араздасқан кісілер болса, барлығынан кешірім сұрайды. Сол кезде жаңа қасындағы достарын істеген, осындай Түркістан деген елді мекен бар, сол жерде ғұламалар бар, ақ мешіт бар, сол жерге барып бір зиярат қылып қайтайық дейді. Мына қажылыққа барайын деп жатырмыз, соның алдында бір зиярат қылып қайтайық дейді. Сөйтіп жаңағы сол жерге барады, сол жерде үлкен отырыс болады, ол жерде білесіздер үлкен ғұламалар болды. Бұхарада оқып келген, мына жерде Құнанбай жақтарда Башқұртта оқып келген ғұламалар болды. Барлығы сол жерде үлкен шариғи ілімдер мен нелер болады, сұрақтар болады, үлкен отырыс болады. Сөйтіп жолға шығайын деп жатқан кезде сол жерде бір ақсақал айтады: "Сіздердің жолдарыңызда бір ауыл бар" дейді. "Ол жерде Қалжан деген ахун бар" дейді. "Сол жерге бір соғып кетіңіздер" дейді. Сонда Құнанбай жаңағы қасындағы кісілермен барлығы сол жерге барады. Сол жерде Қалжан ахунмен кездеседі. Ахун деген білесіздер ғой. Ахун дегеніміз 40 ғұламаның ілімін игерген адамды ахун деп айтқан кезінде. 40 ғұламаның ілімін игерген адамды ахун деген.
Біздің жерде, біздің елде міне осындай кісілер өмір сүрген ғой. Біздің аталарымыз ахундар болған. Сонда Қалжан ахунмен кездеседі. Сонда Қалжан ахун сол жерде үлкен отырыс болады. Сонда көптеген сұрақтар қойылады шариғаттан. Сонда жаңа Қалжан ахун ешқандай кідірместен барлық сұрақтарға жауап беріп отырады. Сонда жаңа Құнанбай үлкен шешен ғой, үлкен би. Сонда жаңа үлкен тәнті болады да жаңа Қалжан ахунға. Білімі не оның? Сөйтіп міне уақытымыз болды. Енді жолға шайық деген кезде Құнанбай атамыз айтады, бізге бата берсін дейді. Бата берген кезде мына Қалжан ахун берсін дейді батаны. Сол кезде Қалжан ахунға айтады, сен былай бата бер дейді. Құнанбай Меккеге барсын. Сол Меккеде сол жерде сүйек қалсын деп бата бер дейді. Сонда Қалжан ахун жанағы бүйтіп ұмтылып барып іркеледі дейді да, бата берейін деп жатқан ұмтылып барып іркіліп қалады. Енді білесіздер ғой, батаға өл деген нәрсе жүрмейді ғой. Сонда қасында ана Қалжан ахунның қасында Божжан деген ағасы болған екен. Сол Божжан деген ағасы, Божжан деген ағасы. Мына іркілген бата болмас, батаны мен берейін деп Құнанбайға былай бата береді. Егер ер тілегі болсаң, ер тілегі болса, онда қалсын дейді. Ал ел тілегі болса, онда келсін деп бата береді ғой. Сонда бұның мағынасы не ол? Егер өзін ойлаған болса, ер адам өзін ойлаған болса, онда өзі қалсын дейді сол жерде. Ал елді ойлаған болса, онда қайтып келсін деген ғой. Сонда Құнанбай атамыз не болады? Риза болады. Барлығы жаңағыдай кетіп бара жатқан кезде, сонда жаңа Қалжан ахун дейді, өзінің ағасын қолын ұстап сипалап отыр дейді. Я ағатай, сенің қадіріңді білмеппін ғой деп. Бірге ас ішіп жүргеннен кейін, бірге қасымда жүргеннен кейін сенің қадіріңді білмеппін ғой. Саған 5 уақыт намазында саған жақсылық тілеп, сен үшін кешірім тілеуге болады екен ғой деп. Сосын бізде де кейде қасымызда жүрген Асқартаудай әкеміздің қадірін білмейміз. Кейде ағып жатқан бұлақтай анамыздың қадірін білмей жатамыз. Бір жатырда өскен бауырлардың қадірін білмейміз. Қарындасымыздың қадірін білмейміз. Қасымызда жүрген кісілердің көбінесе қадірін білмей қаламыз. Жаңа Қалжан ахунда не деп жатыр? Я ағатай, мен сенің қадірің білмей қалыппын ғой. Сен үшін 5 уақыт намазында сен үшін жақсылық деуге болады екен ғой деп жатыр. Өлейін деп жатқан кезде, өшейін деп жатқан кезде сіз мені құтқардыңыз ғой деген ғой. Сол үшін мына бізге берілген тәуелсіздіктің, мына еліміздің, мына тыныштықтың қадірін білу керек. Тыныштықтың қадірін білу керек. Сонда мына Құнанбай атамыз сөйтіп қажылыққа барады. Арафада ел үшін, жер үшін дұға қылады. Мадинаға барады. Бұрынғы сол жерленген Жаңғытты досына барады да, Жаңғытты досына мына жерін сипап отырып, қабірін сипап отырып досына айтады. Ей досым, кезінде сен айтушы едің, Құнанбай сен жақсысың деп. Мен айтушы едім, Жаңғытты сен жақсысың деп. Бірақ Жаңғытты сен жақсы болдың ғой дейді. Өйткені сен адал ниетіңмен, шын көңіліңмен келіп, осы жерде қажылығыңды қылып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға жақын жерде жерлендің. Пайғамбар саллам қасында жатсын. Ал мен болсам, кейін қарай Боғнияға кетіп баратырмын деген ғой. Сол үшін Боғния, Құнанбай атамыз неге Боғния деді? Өйткені бұл барлығы өткінші дүние ғой. Сол үшін мына өткінші дүние үшін, Боғния үшін адамдар бір-бірімен көріп жатсыздар. Қандай нәрсе болып жатыр? Бауырлар бауырлармен бет жыртысып жатыр. Бір-бірін өлтіріп жатыр адамдар сол Боғния үшін. Сол үшін біздер жалпы Боғнияны ойламай, мына елдің өсуін, отанымыздың көркендеуін, әрі қарай мына қазақ елінің мықты болуын ойлауымыз керек. Өйткені біздер кезінде біздің атамыз не болды? Кезінде біздің аталарымыз текті болды. Біз сол текті аталарымыздың ұрпақтарымыз. Біз де сондай текті болып, өзіміздің ұрпақтарымызға сондай тектілікті үйрету керек. Аллах тағала отанымызға шынайы қызмет қылуды Аллах тағала баршамызға нәсіп қылсын. Бүгінгі жұма күнін Аллах тағала баршамызға мұбарак қылсын. Істеген дұға тілектерімізді Аллах тағала қабыл етсін. Уа ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин.